Армардақта ағайын ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Эфирсізгінде Еркебұлан Серікұлы алдымен аңдатпа. Қазақстан Мажарстанға балық экспорттауды қолға алып жатыр. 19 жастағы ақтөбелік жұмысқа орналасамын деп жүріп алаяқтың құрбаны болды. Электр желілерін қайта құру көлемін ұлғайту үшін заңнамалық актілерге өзгерістер енгізу қажет. Қазақстан Мажарстанға балық экспорттауды қолға алып жатыр. Бұл жайында Мажарстан премьер-министрі Виктор Орбанның елімізге ресми сапары барысында айтылды. Ақорда ендігі екінші күн алыс жақын шетелден келіп жатқан қонақтарды қарсы алуда. Бүгін Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев пен Мажарстан премьер-министрі Виктор Орбанның екі жақты және кеңейтілген форматтағы кездесуі өтті. Ақорданың хабарлауынша тараптар сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Ақорда екінші күн қатарынан қонақ күтіп жатыр. Бүгінгі қонақ иесі елімізге ресми сапармен келген Мажарстан премьер-министрі Виктор Орбан. Әдеттегідей қонақ келгенде төселетін көк кілем де болды, салтанатты түрде қарсы алу рәсімі де жасалып, екі елдің әнұраны ойналды. Одан әрі Тоқаев пен Орбан шағын және кеңейтілген құрамдағы келіссөз өткізді. Сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық ынтымақтастық мәселелері талқыланды. Энергетика саласында байланыстар сөз болды. Қасым-Жомарт Тоқаев Мажарстан халқының қазақ елі үшін бөтен емес екендігін тағы еске салды. Өзіңіз қыпшақтарға өте жақынсыз. Бұл деректі қазақтар жақсы біледі. Сондықтан сізге өте ризамыз. Сіздің сапарыңыз өте маңызды. Екі ел арасындағы ынтымақтастыққа күшті серпін береді деп сенеміз. Қазақ пен мажар ежелден сыйластығы жарасқан туыстас, достас халықтар. Екі елдің тілі, салт-дәстүрі мен мәдениеті ұқсас. Орта ғасырларда Торғай даласынан Европаға қоныс аударған қыпшақ тайпаларының ұрпақтары бүгінде Мажарстан аумағында өмір сүріп жатыр. Біз мұны мақтан тұтамыз. Бұл Орбан Мырзаның Қазақстанға ресми сапармен үшінші рет келуі. Ол ертең Астанада өтетін түркі мемлекеттер ұйымының мерейтойлық саммитіне қатысады деп күтілуде. Мажарстан бұл ұйымға бақылаушы ретінде кірген. Өз кезегінде Мажарстан басшысы ата жұртқа оралғанда керемет әсерде боламын деді. Ата жұртқа оралу әрдайым керемет. Мажарлар Қазақстанға келгенде ерекше сезімді бастан кешеді. Өйткені екі халықты ғасырлар қойнауынан бастау алатын тарихи тамыры байланыстырады. Соңғы 10 жылда біз ынтымақтастығымызды дамытуға барынша күш-жігерімізді жұмсадық, әрі жақсы нәтижеге қол жеткіздік. Өкінішке орай коронавирус пандемиясы кезінде байланыс тежеліп қалды. Осы сапарымызда өзара ынтымақтастығымызға тың серпін беруге күш саламыз деп ойлаймын. Экономикалық қатынастарымыздың әлеуеті зор. Екі ел басшылары кездесуден соң бірлескен мәлімдеме жасады. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Мажарстанға құны шамамен 700 миллион доллар болатын 95 түрлі тауар жеткізе алатынын атап өтті. Энергетика, металлургия, машина жасау, мұнай, химия, ауыл шаруашылық және құрылыс салалары бойынша өнім экспорттауға мүмкіндік бар деді президент. Ал инвестициялық серіктестік аясында Батыс Қазақстан облысындағы Рашков газ кеніші жыл соңына дейін іске қосылмақ. Мемлекет басшысының айтуынша, ондағы Мажарстанның мол мұнай газ компаниясының үлесі 192 миллион долларды құрамақ. Сондай-ақ Мажарстанның Глобалия компаниясы Қазақстанның бірнеше өңірінде күн электр станцияларын салатын болды. Жоба құны 150 миллион долларды құрайды. Бауырлас елге балық экспортын арттыру көзделіп отыр. Қазір сауда деңгейі өте жоғары деп айта алмаймын, себебі былтыр 100 миллион ақш доллары болды. Биыл 24% өсті. Қазір 9 айдың ішінде тағда өсімдік 24%, оның ішінде көбісі Венгриядан келетін импорт біздерге. Дәрі дәрмектер, көкөністер, көбісі тағам, сапасы өте жоғары. Біздердің апарып жатқанымыз биыл балық басталды, екі есе көбейді, көлемі 67 тонна, 120 тоннаға біздер жібердік балықты. Сондай-ақ үкімет Мажарстанға мал шаруашылық өнімі экспортында арттыруды көздеп отыр. Серік Жұбанғарин кеше ғана келіп кеткен француздармен жылқы етін экспорттау жайлы әңгіме болды дейді. Франция президенті Эммануэль Макронның елімізге сапарында шетелдік делегация қазақтың жылқы етін жеп көріп ұнатып қалғанға ұқсайды. Вице-премьердің айтуынша француздар жылқы етін тамсана жеп, енді Францияға жылқы етін тасымалдау көлемін арттыру көзделіп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.
Елордамыз Астана түбір бір түркі елдердің башыларын қарсы алып жатыр. Түркі мемлекеттер ұйымының 10-шы саммитіне қатысуға келген Түркия, Қырғызстан, Әзербайжан, Өзбекстан, Түркіменстан елдерінің башыларын әуежайда үкімет басшысы Әлихан Смайылов қарсы алды. Айта кету керек, түркі дәуірі саммитіне Түркіменстанның президенті емес, Түркіменстан халық мәслихатының төрағасы Гурбаноғлы Бермұхамбетов келді. Бұл аптада Астана қонақ күтуден шаршамады. Үкімет басшысы неше күннен бері уақытының көп бөлігін әуежайда өткізіп жатқандай. Әлихан Смайылов кешеден бері түркі мемлекеттері ұйымының 10-шы саммитіне қатысуға келген түбі бір түркі елдерінің басшыларын қарсы алумен болды. Астана әуежайына алғашқы болып Әзербайжан президенті Ильхам Алиевтің ұшағы келіп қонды. Одан әрі Түркіменстанның көшбасшысы Гурбаноғлы Бердімұхамбетов ат басын тіреді. Толассыз келіп жатқан қонақтар қатарында Қырғыз президенті Садыр Жапаров пен өзбек басшысы Шавкат Мирзиев те бар. Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанның да алып ұшағы әуежайға келіп қонды. Ердоған өзін қарсы алған қазақ үкіметінің басшысы Смайылов пен шүйіркелесіп, француз президенті Макронды қармен қарсы алыпсыңдар ғой деп әзілдеп те жатты. Ақорданың хабарлауынша түркі елдерінің саммиті басталмас бұрын президент Қасым Жомарт Тоқаев Түркіменстан көшбасшысымен жеке кездесу өткізді. Я полагаю, ваше пребывание здесь и сегодняшняя наша встреча имеют большое практическое, политическое значение. И, конечно же, нам есть о чем поговорить с точки зрения дальнейшего развития сотрудничества между нашими странами. Мы братские государства, мы соседние государства. Каких-либо проблем между Казахстаном и Туркменистаном нет. Тараптар өзара сауда-саттықта оң динамика барын айтып, энергетика, өнеркәсіп, көлік, логистика салаларындағы жобалардың жүзеге асырылуын талқылады. Если же говорить о внешнеполитических вопросах, то... Біз осы жылдар ішінде сыртқы саясат, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық байланыстарымыз бойынша құқықтық база қалыптастырдық. Сыртқы саяси мәселеде сізге алғысымыз шексіз. Сіз біздің бейтарап ұстанымымызды әрдайым қолдап келесіз. Бұдан бөлік Біріккен Ұлттар ұйымы құрамында басшылық қызмет істей жүріп, біздің сыртқы саяси бағдарымыз үшін көп жұмыс атқардыңыз. Сол үшін сізге алғысымыз шексіз. Айта кету керек, түркі елдерінің басшылары бас қосып жатқан саммитке Түркіменстан президенті Сердар Бердімұхамбетов өзі келмеді. Біздің ойымызша түркі мемлекеттері ұйымының 10-шы саммитіне түркімен елі бақылаушы ретінде қатысып отырғандықтан болар. Айтулы жиынға президенттің әкесі, Түркіменстан халық мәслихатының төрағасы Гурбаноғлы Бердімұхамбетов қатысып жатыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Әуе қатынасын өзара кеңейту және екі ел арасындағы транзиттік тасымалды арттыру. Түркістанда өткен Қазақстан мен Ресей арасындағы ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық комиссияның 24-ші отырысында осы мәселе талқыланды. Екі жақ қандай келісімге келді? Ресейлік сауда серіктестердің ел үшін пайдасы қандай? Сюжетте. Ресей Қазақстанның басты сауда серіктесі. Осыдан бір жыл бұрын екі ел басшысы Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде ғана емес, өзара ынтымақтастық жөнінде де уағдаласқан еді. Атап айтсақ, экономикалық ықпалдастық және көлік-логистикалық байланыс. Сауда министрлігінің мәліметінше өткен жылдың қорытындысы бойынша екі жақты тауар айналымы 9,5%-ға өсіп, 27 миллиард долларға жеткен. Осы жылдың қаңтар-тамыз айларының қорытындысына сәйкес, екі ел арасындағы сауда көлемі 17 миллиард долларды құрады. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 1,1%-ға жоғары. Қазақстан мен Ресей арасындағы ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық комиссияның 24-ші отырысында өндіріс саласындағы серіктестік пен инвестиция жайы талқыланды. Сондай-ақ өзге де маңызды мәселелер сөз болды. Бүгін Қазақстанның мәдени астанасында, Түркістан қаласында кезекті 24-ші үкіметаралық Ресей-Қазақстан комиссиясының отырысы өтті. Біраз өте маңызды сұрақ көтерілді. Енді Қазақстандағы азаматтарға ең қызығы, бизнесмендерге ең қызығы ол біріншіден мына отын энергетика саласында әуе бағыттары ашылуы. Осы мәселе бойынша атқарылатын жұмыстар жыл соңына дейін аяқталады деп жоспарлануда. Біз жағынан Қазақ әуе компания, Ресей жағынан ЮТР әуе компания енді келісімге келдік. Осы жаңа жылға дейін жұмысты бітіріп, Қазақстаннан Ресейдің Челябинскіге және Новосибирге енді паритеттік негізінде осы әуе рейстерді ашуға.
Сандарға көз жүгіртсек, соңғы 17 жылда ресейлік инвестициялар ағыны 19 миллиард долларды құрады. Өз кезегінде ресейге қазақстандық инвестициялар 5,16 миллиардтан асты. Алдағы уақытта өзара ынтымақтастық одан әрі арта түседі. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Ал Маңғыстауда Жаңаөзен қаласының тұрғындары апатты деп танылған үйінің қасындағы құрылысқа қарсы үй іргесіне үй тұрғызғандар тыныштығымызды бұзды деп шағым айтты. Ол аздай мердігер мекеме құрылысқа қатысты кейбір талаптарды ескермеген дейді тұрғындар. Абай көшесі 61-ші үйдің төңірегінде болып жатқан мәселе жайында өңірдегі әріптесін тарқатсын. Үй іргесіне тақалып салынғалы жатқан құрылысқа тұрғындар түбегейлі қарсы. Өткені техникалардың дауысы, тарсылдаған дыбыстар 61-ші үйдегі тұрғындардың мазасын алған. Бұдан бөлік шағымданушылардың үйі мен құрылыс объектісі арасындағы арақашықтық талапқа сай сақталмаған. Тағы бір қызығы, құрылыс жұмысын жүргізіп жатқан кәсіпкер қолданыстағы тұрғын үйді қоршау ретінде пайдаланып, тек қапталдарын жаба салған. Үйімізге тақалып кәдімгі үй салайын деп жатыр. Ол болмайды ғой. Заң жүзінде үйдің арасында үй қандай арастаяңеде болу керек, мысалы, арақашықтықта. Соны заң жүзінде жаңа сотқа бәріне шағынып жатырмыз. Енді соттың процесі жүріп жатыр әлі де. Иә, мүмкіндік болғанша тезірек жүргізіп, осы мына үй салып жатқан мысалы мекемені орнын жапса дейміз. Бізге өзімізге тиісті жерімізді алып берсе дейміз. Құрылыстың орны әуелі баста автотұрақ болыпты. Енді ол жерге тұрғын үй тұрғызылып, барлық инфрақұрылым жүргізілген. Алайда кәсіпкер салғырттық танытқан секілді, себебі жүргізілген газ құбырында ақау пайда болыпты. Оны дер кезінде 61-ші үйдің тұрғындары жауапты мекемеге хабарлап, апаттың алдын алған. Перестройка жасатында газдың трубасынан одан утешка кетті. Лично өзім звондап, сол газ ненің затын шақырып алып келіп, мынаны өзім блоктатып жаптырдым. Учешканы тоқтаттырында, не солардың қозғағаннан болды. Мынау деген рұқсат сұраған жоқ. Шағындай өздері келді, өздеріне би, өздеріне қожа болып кетті. Мына жерде тұрады 48 жителді, бұлар тіпті елеген жоқ. Сөздің шыны да, тіпті елегісі де келмейді бұлар. Құрылыс басындағы қазылған аумаққа ойын баласы құлап кетуі мүмкін. Балалар үшін алаңдаған ағайын осылай деп отыр. Уайымдайтын негіз бар, себебі аумақ дұрыс қоршалмаған. Ал Жаңаөзен қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімінің мамандары аталған мәселеге қатысты шаралар жүргізіліп жатқанын айтты. Аталған заңбұзушылықтар бойынша сотқа талап арыз беріліп, сот шешімімен аталған құрылысты бұзу туралы шешім қабылданған болатын. Қазіргі таңда жеке тұлға тарапынан сот шешіміне шағым жасау құқығы бар. Сол шағым негізінде түпкілікті шешім қабылданғаннан кейін заң талаптарына сәйкес шара қабылданатын болады. Айта кетейік, Абай көшесіндегі 61-ші үй апатты деп танылған. Мұнда қазір 40-тан астам отбасы тұрады. Тұрғындар, жаңа үйге көшкенше іргеміз тыныш болғанын қалаймыз дейді. Руслан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Ақтау қаласында көпшілік сарыла күткен мұз айдынының құрылысы араға бірнеше жыл салып тоқтады. Әкімдік нысанды салып береміз деген мердігерді сотқа беріп тынды. Себебі жауапты компания әуел баста бөлінген қаржының үстіне тағы да қосымша қаржы сұрапты. Ал мәнерлеп сырғанау мен хоккей ойынымен шұғылданатындар ойын сауық орталығындағы шағын мұз үстіне барып дайындалады. Оның да шығыны шаш етектен. Сюжет көрейік. Қысқы спорт түрімен шұғылданатын балалардың ата-аналары ай сайын қалталарынан 500 мыңға жуық қаражат төлеуге мәжбүр. Бұл тек мұз үстінде жаттығу жасауға ғана кететін шығын. Ата-аналар жергілікті әкімдік пен спорт басқармасы тарапынан түк қолдау жоқтығын айтады. Ата-аналар мұз айдынын жалға алу үшін де амалдың жоқтығынан өздері федерация құрып алған. Бұл спорттың барлық шығыны ата-аналардың мойнында, тіпті бапкердің де жағдайын біз жасаймыз. Әкімдік пен спорт басшылар қайда қарап отыр? Бапкерге айлық бере алмайды, оған көндік. Тым болмаса балаларымызға жаттығу жасайтын тегін бір зал тауып бере алмай отыр. Осы катокқа келіп жүргенімізге 6 жылдан асып бара жатыр. Қазіргі таңда менің балама 150 мыңнан астам ақша кетіп отыр. Жағдай айына төлейтін катокқа 50 мың төленеді. Индивидуалкаге 80 мыңнан жоғары ақша кетеді. ОФП-мыз бар, хореографиямыз бар. Соныменен 150 мың, 160, 170 мыңға дейін кетіп қалады. Жалпы облыста мәнерлеп сырғанау федерациясына 30-дан аса спортшылар келген. Олар жаттығу жасау үшін ойын сауық орталығындағы аядай ғана мұз алаңына барады. Ол жерде уақыт шектеулі және мұз алаңы тар көрінеді.
Защищаем честь нашей области, защищаем честь Казахстана. Біздің спортшылар республикалық халықаралық жарысқа барғанда абдырап қалады. Себебі ондағы мұз айдыны біздің жаттығу жасап жүрген шағын алаңнан 6-7 есе үлкен. Соған қарамастан спортшыларымыз нәтиже беруге тырысады. Мұз айдынын айтпағанда қарапайым жаттығу жасап, хореографиялық қойылым қою үшін де зал керек. Осы балаларға жағдай жасалса, әлдеқайда ірі жеңістерге жетуге болар еді. Жергілікті спорт басқармасы қысқы спортты дамытуға ниетті. Осыдан 5 жыл бұрын чехиялық компаниямен келісімшарт жасаған. Жоба құны 4 миллиард 600 миллионға бағаланған. Алайда мердігер осы уақыт ішінде міндетін толық орындамапты. Сағызша созылған құрылыстың сиқымын ау, тоқтап тұр. Сөйтіп жүргенде 2021 жылы бұл кісілер бұрынғы құрылыстың 4 миллиард 600 миллион теңгенің үстіне 270 миллион теңге қосымша қаржы сұрайды. Себебі бастапқы жасалған келісім шарттағы қаржының көлемі аз. Қазіргі құрылыс жасау несі материалдардың немесе құрылыс жабдықтарының бағасы қымбатсыды деген желеумен. Спорт басқармасына жаңадан келген басшы алдағы уақытта қысқы спортты сергеткендерге қолдау көрсетуге дайын. Мәселен, келер жылы Жаңаөзен қаласында ангар типінде мұз алаңы ашылады, ал орталықтағы нысанның тағдырын алда сот шешетін болады. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. 19 жастағы ақтөбелік алаяқтың құрбаны болды. Жас жігіт жұмысқа орналасамын деп қарызға батып кетті. Оған аксессуарларды сататын онлайн дүкенде бос орын ұсынылған, бірақ жұмыстың орнына бірден 2 миллион теңгеге 4 несие рәсімделіпті. Белгілі болғандай, алаяқ жеке куәлікті және жұмыс іздеушінің телефонын пайдаланған. Алға ауданының тұрғыны банктерге көп ақша қарыз екенін төлемдерді кешіктіргенде түсетін қоңыраулардан кейін ғана біліпті. Жалған жұмыс берушінің үстінен полиция алаяқтық фактісі бойынша қылмыстық іс қозғады. Ол 2 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасына кесілуі мүмкін. Бір қызығы, күдіктінің онлайн дүкенге еш қатысы жоқ болып шықты. Аталған факті бойынша Алға аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында күдіктіні ұстап полиция бөліміне жеткізді. Күдікті кінәні мойындады, ақшаны жеке қажеттіліктеріне жұмсағанын хабарлады. Ақтөбеде манекендегі киімді шешіп алған ұры ұсталды. Сауда үйлерінің біріндегі қауіпсіздік бақылау камерасына ұрлық фактісі түсіп қалған. Ер адам өтіп бара жатып, кенеттен баспалдақтарда тұрған сырт киімдері бар манекенге жақындап, ондағы күртешені шешіп, орнына өзінің сырт киімін іліп кетеді. Полиция 35 жастағы ұрыны ұстады, ол еш жерде жұмыс істемейді. Залал сомасы 60 мың теңге. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Сондай-ақ ұсталған тұрғынның бұдан өзге де осындай қылмыстарға қатысы бар жоғы тексерілуде. Ақтөбелік полиция басшылығы қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге және адам өмірін сақтап қалуға қосқан үлесі үшін белсенді батыл азаматтарды марапаттады. Көршісін өзіне қол жұмсау әрекетінен құтқарған ер адамға және үйдің ауласынан табылған артериялық снаряд туралы хабарлаған тұрғынға алғыс хат табысталды. Айдос Мәлікұлы тақырыпты жалғастырады. Мына кадрларды оқиға куәгерлері түсірген. 26 жастағы Аслан Бақтығали 5-ші қабаттың терезесінен секірмек болған 40 жастағы көршісінің өмірін сақтап қалды. Ол көшеден айқай шуды естиді. Әр секундтың маңыздылығын түсінген ер адам тез әрі батыл әрекет етіп, ас үйінің терезесі арқылы әйелді ұстап құтқарып қалады. Ал Ақтөбе тұрғыны Индира Үмбетова өз үйінің ауласында құрылыс жұмыстарын жүргізу кезінде БТР зениттік қондырғысынан 20 сантиметрлік патрон тапқан. Азаматша дереу учаскелік полиция инспекторына жүгініпті. Снаряд қауіпсіз тәркіленіп, залалсыздандырылды. Үлкен қорқыныш болды деп айта алмайым, бірақ жарылғышсыз зат болғасын үрей болды. Сондықтан дереу мамандарға хабарластым. Осы факт бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Қажетті сараптамалар тағайындалды. Полицейлер артиллериялық снарядтың тұрғын үй массивінің аумағына қалай түскенін анықтауда. Бұл Ақтөбе тұрғындарының өз үйлерінің ауласынан осындай заттарды тауып отырған бірінші жағдай емес. Бұл бір ай немесе бір жыл бұрын жасырылған жарылғыш зат емес, десе де адам өміріне қауіпті. Полиция жыл басынан бері белсенді азаматтық ұстанымын көрсеткен 70 азаматтың көмегімен 8 қылмыс ашылып, 200-ден астам әкімшілік құқық бұзушылықтың жолы кесілгенін хабарлады. Айдос Ашкерім, Жомарт Құдайбергенов, Аймарат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.
Атырауда күміс волонтерлықты дамыту жобасы қорытындыланды. Алғаш рет өткен шараға қала мен аудандардан 50 жастан асқан 52 ерікті қатысты. Мұндағы басты мақсат аға буынның өмірі мен еңбек жолын насихаттау арқылы жастарды қайырымдылық жасауға тәрбиелеу. Атырауда 3 ай бұрын бастау алған күміс волонтерлықты дамыту жобасы зейнет жасындағы адамдарға арналған. Жоба барысында еріктілер қарттар үйінің тұрғындарымен, жетімдер үйіндегі кішкентайлармен бірігіп, спорттық жарыс ұйымдастырған. Сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі жандармен, әлеуметтік осал топтың балаларымен арнайы жұмыстарда жүргізген. Солардың бірі Атырау қаласының тұрғыны Айгүл Арстанова жоба туралы әлеуметтік желіден көріп тіркелген. 16 орталығындағы балаларды, балапандарымызды мына гүл өсірумен, гүлді қалай баптау керек екен, қалай гүлді күтімін үйреттік. Одан бөлек, мысалға жайық жағалауына апарып, корабльде жаңағы со балаларға со жерде музыка мен өлең айтып, би билеп балалардың көңіл көтеруін, көңілдерін көтердік. 4 бағыт бойынша жүзеге асқан жоба аясында 73 шара ұйымдастырылған. Ал Атыраудағы күміс волонтерлардың қатары бүгінде 100-ге жуықтады. Негізінде волонтерлық деген термин бізге осыдан бір 10-15 жыл бұрын енгеніменен көбіне өзінің негізгі мақсаты бойынша қолданылған жоқ, яғни қайырымдылық, сбор жинау деген мақсаттарда кетіп қалды ғой. Сондықтан волонтерліктің бірнеше бағыты бар екенін, оған күнделікті өмірде өздері де атсалысып жүргендерін көп адам біле бермейді. Бұрын біздер енді волонтерлікті тек қана жастарды ойлайтын едік қой. Жоқ, осы өңірімізде зейнет жасындағы волонтерлардың да қатарымыздың көбеюіне көңіл қуантады. Ең үлкені 70-те бізде үлкен атамыз, ол кісі барлық шаралардың бәріне қатысты. Жоба облыстық ішкі саясат басқармасының қолдауымен жүзеге асты. Мұндағы басты мақсат 50 жастан асқан азаматтарды волонтерлік қызметке тарту арқылы қоғам өміріне белсенді қатыстыру және егде жастағы адамдар өз тәжірибелері мен білімдерін басқалармен бөлісу арқылы ұрпақтар сабақтастығын орнату. Руслан Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан. Батыс Қазақстан облысының Бәйтерек ауданына қарасты ауыл тұрғындарынан маза қашқан, өйткені иесіз жүрген бұралқы иттер қорадағы малды талап қырып жатыр. Толығырақ алдағы сюжетте. Бұқараны басынған бұралқы иттер қой ешкіні қойып, сыйыр малына да шабатын болыпты. Ауылдықтарының айтуынша тірлей таланып, терсі сыпырылған мал союға да келмейді. Әрі ауру жұқтырамыз ба деп қорқып отыр. Жергілікті халық қорасын қымтап, күзетті күшейткенмен мектепке баратын балаларын уайымдайды. Кілең үнен иттер овчарка қойын, баспақты санын жылып тұрған. А енді ол адам болай жылса не болады? Соған енді кішкене итті ату керек, атпай тұр ғой ешкім. Ол балдарға шапса, балдарды сыра жеп қояды. Қазір кішкене азынша он балдарымыз бар, сыртқа шығарсақ ит қуып кетеді. Ауыл әкімі де елді дүрліктірген бұралқы иттер екенін айтады. Түз тағысына айналған хайуандарды аулау жұмыстары уақытылы жүргізілгенмен мәселе әлі шешілер емес. Округ бойынша біздерде бұралқы иттер мәселесі көп. Біздерге мына саябақтар жақын, қазір жазғы мезгілді күшіктерді алып келеді. Енді ол көшіп кеткеннен қалады. Солар енді иттер мына ауылдарға келеді. Енді бұл жұмысында біздер ветстанциямен әрдайым жұмыстанудамыз бірге. Мына Балдар ауылында болды. Біздер тез арада оны ветстанция мекемесіне жіберіп, оларға жұмыстарын жүргізуге. Осайша төрт аяқты досынан қорыққан халық нендей шара қолданарға білмейді ал. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Электр желілерін қайта құру көлемін ұлғайту үшін заңнамалық актілерге өзгерістер енгізу қажет. Батыс Қазақстан облысының энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Мирас Мүлкай осылай деді. Бүгінгі күні қуаттылығы 35 киловатттан төмен электр желілері мемлекеттік қаржыландыру бағдарламасына енбеген. Ал Батыс Қазақстан облысында мұндай желілер жетерлік. Тақырыпты тілші жалғастырады. Республиканың басқа аймақтарымен салыстырғанда Орал қаласының жылу электр орталығы қызыл аймақта. Облыстағы электр желілерінің жалпы ұзындығы 20 мың шақырымнан асады. Тозу көрсеткіші бүгінде 88%-ді құрайды. Біздің Орал қаласының орталығы 3-ші орында орналасқан, енді біздің алдымызда Арқалық және солтүстік Қазақстанның жылу электр орталықтары. Сәйкесінше осы көп тозу жеткен ТЭЦ-ті, оның тозығын түсіру мақсатында, қазіргі уақытта осы мәселені шешу мақсатында бірқатар жұмыстар атқарылды. Біріншіден Орал қаласының жылу электр орталығын жаңғырту мақсатында қазіргі уақытта турбоагрегат, градирный және
тарату құрылысы, қайта құру және зашаған кетті ғылымдар ауылы көшесі бойынша жаңа қазандық салу бойынша төрт жоба биылғы жылы төрт жобаға қаражат бөлінді. Ойыл 2000 шақырымнан астам электр желілерін жөндеу жоспары бар. Батыс Қазақстандағы электр желілерін 80%-ға жуығының қуаты 30 киловатттан төмен. Мұндай қуаттағы желілер қазіргі уақытта мемлекеттік қаржыландыру бағдарламасына енбеген. Жалпы алатын болсақ, Урал қаласының жылу электр орталығының жұмыстарын жаңғыртуға және тозығы жетуін деңгейін төмен түсіруге қазір бүгінгі таңда энергетика басқармасы мен Урал қаласының әкімдігімен және аталған кәсіпорынмен 61 миллиардқа жобалы сметалық құжаттама жасақталып жатыр қазір уақытта. Енді бұл деген бір күндік жұмыс емес, ол деген кезең-кезеңмен атқарылатын жұмыс. 2024 жылға біз осы жаңа айтып өткендей 15 миллиардқа жуық қаражат бөлініп, осы Орал жылу электр орталығын жұмыстар атқаруға көздеп отырмыз. Енді ең басты мақсат қазір уақытта 2024-ке арналған дұрыс мердігер мекемені анықтап, сәйкесінше жұмыстар, құрылыс монтаж жұмыстарын өткізу. 2024 жылы жөндеу құрылыс жұмыстарына 5,2 миллиард теңге қарастырылған. Ақжайық ықшам ауданындағы шағын станциялар құрылысының жобасы әзірленген. Сондай-ақ қаланың солтүстік шығыс бөлігінде немесе ескі әуежай маңындағы қосалқы станция салу жөнінде Батыс Қазақстан өңірлік электр желілерінің компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі үшін жөндеу өндірістік база салу жоспарланған. Қаламқас Бейсенғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Апекенов, ТДК 42 телеарнасы. Редакциямызға келген хаттар арасында тілшілерді бейжай қалдырмаған кейуананың шағымы болды. Ол ауламызда ойналаңы жоқ деп, балаларымыздың жағдайын күйттепті. Тілшілеріміз көрсетілген мекен жайда алан қайғана емес, жолда жоқ екендігін байқатты. Сюжеттен көрейік. Проблема у нас вот. Мен мына тұрғын үйдің ең үлкен тұрғынымын. Біздің ауламызда өздеріңіз көріп тұрғандай, балалар алаңқайы тынымбақ жоқ. Жолдың жайы мынау. Айтатын жерге аяқтай барып айттық, жазатын жерге жаздық, бірақ ешқандай өзгеріс жоқ. Кішкентай балалар мынау қоршаусыз қауіпті аулада ойнауға мәжбүр. Бала болғасын олар бір орында тыныш жүре алмайды. Алыс кетсе ата-анасы алаңдайды. Айта берсек, бұл аулада мәселе көп. Кімге барып, кімге жүгінерімізді білмей қалдық. Неге жауапты орындардан жауап алу үшін белгілі бір азамат Молдавская көшесіндегі 20-шы тұрғын үйдің ауласында балалар ойнайтын алан жоқ. Жолдың жай күйі мынау. Аулаға шығып тыным бақта отырып, ауамен тыныстайды алмаймыз дейді егде жастағылар. Ал ойын балаларының айтуынша олар өзге тұрғын үйдің немесе мектептің ауласына барып ойнайды екен. Уже долгое время у нас во дворе нет площадки. Бізде ойын алаңы жоқ. Мен кішкентай сіңілерімді ойнатуға алып шыққанда қайда баратынымды білмейді ал боламын. Ойын алаңқайын салып берсе екен, кейде тіпті жай серуендеуге шығайын десенде отыратын орындық таппаймыз. Аталмыш үйдің мәселесін арқалап жауапты органдарға бардық. Олардың айтуынша, аулаларды абаттандыру жұмыстары қолға алынуда. Алайда суық түсіп жатқандықтан бұл жылдық есепке айтылған мекенжайда орналасқан тұрғын үй кірмейді екен. Әрбір көппәтерлі тұрғын үй аула аумағын абаттандыруға қатысқысы келетін аталған сайтқа өтінім беру керек. Сәйкесінше арнайы комиссия аула аумақтарды таңдалады. Егер де сіздер айтып тұрған аула аумақ таңдалбанса, сәйкесінше 24-25 жылдары жүзеге асырылатын болады аула аумағын абаттандыру жұмыстары. Қаламқас Бейсенғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Апекенов, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласы бойынша бүгінде 357 аялдама болса, оның 66-сы жекеменшік, яғни дүкендер орналасқан. Биыл 50 ашық аялдама тұрғызылған, алдағы жылы 20 павильон орнату жоспарланған. Жеке аялдамаларға жөнде жұмыстарын біздер жүргізбейміз, біз тек сол жерлерді жалғалып, дүкен ашып отырған иесіне ескерту қағаздарын жібереміз. Олар өздері жөндеп, халыққа ыңғайлы етіп қоюы тиісті дейді. Мамандар, биыл жылы аялдамалар бір жылға жалға беріледі екен. Әрі қарай мерзімін ұзарту кәсіпкерлердің өз еріктерінде көрінеді. Осыған дейін енді жаз бойы тұрдық оларды жылу жатқысы жасаған жоқ. Жылу. Оны қолданған жоқ мен жаса деген. Камерасында біз деген тоже білмегендіктен ішіне кіріпместер қараған жоқ запистерін деген. Енді кісілер кіргесін өздері қарап бастады. Енді басқа да жерлерде болды. Свет жанбайды деген сияқты, есігі дұрыс жабылмайды деген сияқты. Ондайларын бәрін ретке келтіріп, және ретке келтіріп беріп отырып бәрін деген. Осы сәткеден келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ТДК 42.кз сайтынан біле аласыздар.
Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Коке Кейзет. 170 мың тенгеге дейін қолма-қол ақшамен, 170 тенгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, көке, немесе хавадан 20 мың, 170 мың тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.